Армысыздар, жетсу орнасының тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса. Елде енді карантин шаралары кезең-кезеңмен алынады. Бүгін үкімет отырысында премьер-министр босаңсыту жоспарын мемлекеттік комиссия қарауына жіберуді тапсырды. Асқар Мамин республикада індеттің таралу қарқыны соңғы күндері бәсеңдегенін атап өтті. Қабылданған кешенді шаралар нәтижесінде ауруханаларда емделіп шыққан науқастардың үлесі 73,6%-ға жеткен. Шетел жәрдеммен медициналық мекемелердің жүктемесі де азайған. Селекторлық жиында мұнымен қоса 7 айдағы әлеуметтік экономикалық даму қорытындысы айтылды. Көрсеткіш бойынша 7 миллион шаршы метр тұрғын үй салыныпты. Әзірге қазақстандықтарға 61308 пәтер үлестірілсе, жыл соңына дейін нұрлы жер бағдарламасымен 15 миллион шаршы метр тұрғын үй салынады. Ал өнеркәсіпте өндіріс көлемі 1,13%-ға өскен. Оң динамика тау-кен машина жасау саласында сақталған. Жалпы алғашқы жарты жылдықта елде әлеуметтік экономикалық өсім тұрақты. Десе де өңірлерде дағдарысқа қарсы штаб жұмысын жандандыру қажет. Үкімет басшысы облыс әкімдері мен министрлер кабинетіне осыны тапсырды. Мемлекеттік бағдарламалар аясында шаралардың тиімді іске асырылуын қамтамасыз ету қажеттігін айтты. Жалпы өңірлер белсенді жұмыс істеу керек, және экономика өсімін қалпына келтіру жөніндегі барлық қабылданған шаралардың оның ішінде мемлекеттік бағдарламалардың шеңберінде тиімді іске асырылуын қамтамасыз ету қажет. Өңірлік дағдарысқа қарсы штабтардың жұмысын жандандыруды және жергілікті жерлерде кәсіпкерлер көтерген мәселелерін жедел қарап, тиісті шешімдер қабылдау тапсырамын. Жиында облыс әкімі де баяндама жасады. Амандық Баталов соңғы 7 айдың қорытындысы бойынша түрлі салада өңірдің даму көрсеткіштерін баяндады. Ауыл шаруашылығында өсім 2,4%. Ет пен сүт өндірісі артты. Бүгінгі дейін аймаққа 292,5 миллиард теңгенің инвестициясы тартылды. Әлеуметтік маңызы бар тауарларға баға тұрақтылығы үшін жергілікті бюджеттен 2 миллиард теңге бөлінді. Жұмыспен қамтудың жол картасы нәтижесінде 13142 жаңа жұмыс орны құрылды. Жоспардағы 977 жобаның 216-сы аяқталып отыр. Облыс бойынша қаңтар-шілде айларында экономиканың негізгі салаларында өсім қамтамасыз етілді. Жалпы облыс бойынша 38,7 мың жұмыс орны құралды. Карантин кезінде босаған азаматтарды жұмысқа орналастыруға 22,8 жаңа жұмыс орны құрумен 109,2 миллиард теңге 977 жоба іске асырылды. Мемлекеттік бюджеттің кірістері бойынша жоспар 101,7%-ға орындалды, 291,4 миллиард теңге түсті. Халықты жұмыспен қамту және әлеуметтік нысандар салу – бұл жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасының негізгі міндеттері. Биыл мемлекеттің бұл бағдарламасы Жамбыл ауданында толық жүзеге асырылуда. Жұмысы жүрген жергілікті тұрғындар 50-ден аса ірі жобаны іске асыруға тартылды. Сұраншы Батыр ауылында мәдениет үйі болмаған, ересектер жиын қылатын жастар бас қосатын жерде жоқ еді. Тек биыл ғана тұрғындар көптен күткен нысанды салу қолға алынды. Жұмыспен қамтудың жол картасы 20-20 бағдарламасымен қаражат бөлінді. Жоба жергілікті 50 азаматтың тұрақты жұмысқа тұруына мүмкіндік берді. Бірі Нұрбек Жасыбаев. Жұмыспен қамту орталығының жол картасы бойынша мәдениет үйін жөндеу жұмыстарына жұмысқа орналастым. Жұмыспен қамту жол картасы интернет желісінен естіп, жұмыспен қамту орталығына бардым. Сонда орналасып, сонда жұмыс құжаттарымды реттеп, осында жолдама берді. 15 мамырдан бастап осында мен жұмыс қамту орталығына рахмет жұмыс тауып берді. Мемлекеттік бағдарлама мүмкіндігін тек құрылыс компаниялар ғана емес, ауданның шаруа қожалықтары да көріп отыр. Қатарында кәсіпкер Бақыт Жақыпбеков та бар. Серікбай шаруа қожалығының жетекшісі. Айтуынша, қоластында істейтін 9 жұмысшының жалақысының 35%-ын аудандық жұмыспен қамту орталығы төлеп отыр. Сондай-ақ, осы орталық арқылы Бақыт Жақыпбеков төмен пайызбен 6 миллион теңге несие алды. Мұның бәрі де қыс мезгіліне шөп дайындауға үлкен септігін тигізді, дейді кәсіпкер. Банктер біздің кепілдікті алмайды да ғой, басқа жаңағы ауыл шаруашылық қолдау қоры болмаса, басқа банктер біздің қашарымызды, Чабанский үйімізді не қылсын, олар алмайды. Осы әлеуметтік көмектің арқасында, сол кісілердің берген жаңағы жолдау арқасында алып жатырмыз ғой, сол ауылға көмек 6%-ден, төменгі пайызбен.
Сондай қазір Жамбыл ауданда еңбек бағдарламасымен ауқымды жұмыстар атқарылуда. Тұрғындардың өзекті мәселелеріне тек сөзбен емес, іс жүзінде көңіл бөлініп, олардың әлеуметтік жағдайлары шешілуде, дейді аудандық еңбекпен қамту орталығының өкілдері. Жыл басынан 2394 азамат жұмыспен қамтылды. Яғни оның ішінде қысқа мерзімді қайта даярлау курстарына 120 азаматты бес мамандық бойынша неге жолданды, оқуға жолданған. Қоғамдық жұмысқа біздің Жамбыл ауданына 763 азаматқа төтенше жағдайға байланысты 4 айлық 85 мыңнан айлық төленіп, бүгінгі күнге толықтай игерілді. Жасыратыны жоқ, үкімет жәрдемі көпке көмек болып тұр. Мемлекеттік бағдарламалардың арқасында ауданда көп жыл кідірген әлеуметтік мәселелер шешімін тауып жатыр. Роза Дүсебаева, Ерлан Азанбай, Жетісу телеарнасы. Шартарапқа шолу жасасақ, әлемде 20 миллион 300 мың адам коронавирус инфекциясын жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 739 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер 13 миллион 200 мың науқасты айықтырып қатарға қосыпты. Әлем жаңалықтары келесі топтамада. Париждіктерге көшеде маска тағу міндеттелді. Ережеге жасы 11-ден асқан тұрғындар мен қала қонақтары бағынуы тиіс. Құлақ аспағандар 135 евро көлемінде айыппұл төлейді. Негізі Францияда маска тағу тәртібі шілденің 20-сында енгізілген. Бірақ бұл жабық қоғамдық орындарға ғана қатысты болатын. Соңғы уақытта Парижде эпидемиологиялық ахуал нашарлап кеткен. Осыған байланысты мамандар масканы көшеде де шешпеген дұрыс деген ұйғарымға келді. Беларусь елінде халық қайта ереуілге шықты. Наразылық шеруін тоқтатуға арнайы жасақ тобы келді. Кейін дәл сол жерде демонстранттар мен тәртіп сақшылары арасында қақтығыс болды. Олар наразы жұртты тарату үшін резенке оқ атып, құлақ тұндыратын граната қолданған. Тергеу комитетінің хабарлауынша, қазір жаппай тәртіпсіздік бойынша 21 қылмыстық іс қозғалды. Минскте тәртіпсіздік кезінде бір адам қаза тапты. Өткен түнгі 2-де қаладағы жағдай тұрақталды. Қазір көшелер тым-тырыс. Әзірге шеруден зардап шеккендер мен қамауға алынғандардың нақты саны белгісіз. Үндістанда ер мен әйел арасындағы теңдік үшін алғашқы қадам жасалды. Яғни әйел сұлбасы салынған бағдаршамдар пайда болды. Алайда әзірге олар Мумбайдың 100 көшесіне ғана орнатылған. Ал ай соңына дейін бұл бастаманы Үндістанның өзге де ірі қалалары қолға алмақ. Айта кетейік, әйел сұлбасы көрінетін бағдаршамдар алғаш 1996 жылы Германияда пайда болды. Кейін бұл бүкіл әлемге тарап, енді міне Үндістанға да жетті. Грекияның Эвея аралында дауыл мен су тасқынынан 7 адам мерт болды. Олардың арасында 2-7 жастағы адам мен 8 айлық нәресте де бар. Тағы бір адам іс-түссіз жоғалған. Табиғаттың тосын мінезінен ондаған тұрғын өз үйлері мен көліктерінде қамалып қалған. Мамандар аймақтағы су деңгейі 30 сантиметрге дейін көтерілгенін айтады. Ондаған баспана, мейрамханалар мен өзге де ғимараттар су астында қалды. Аймақта найзағай түсуі салдарынан бірнеше ғимаратта өрт шықты. Тілсіз жауда ауыздықтау үшін 50-ден астам өрт сөндіруші жұмылдырылды. Жергілікті билік тұрғындарды сақ болып, сыртқа шықпауға шақырады. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Карантин талаптарын бұзғандар жауапкершілікке тартылды. Қапшағай қаласының 7 кәсіпкері мен 9 тұрғынына айыппұл салынды. Мамандардың ақпарынша, талапты бұзған бұл азаматтардың берешек сомасы 5 миллион 200 мың теңге. Қалалық СЭС мамандары тәртіпті бұзғандардың дені туристер мен демалыс орындарының басшылары және дүкен иелері, дейді. Жалпы аймақта мониторингтік топтың тексеріс жұмыстары карантин режимі аяқталғанша жалғасады. Қапшағай қаласы бойынша мониторинг топпен кезекті тексеру жұмыстары жүргізілді. Кейін бүгін 10 объектіні қарап, түсініктеме жұмыстарын жүргізілді. Жалпы Қапшағай қаласында бүгінгі дейін 500-ге жуық объектілер қаралып, тексеру жұмыстары жүргізіліп, айыппұлдар салынды. Қымбатты көрермен, әзірге айтар ақпаратымыз осындай. Қорытынды жаңалықтарда жүздескенше.